Егер сіздің балаңыздың тілі кеш шығып жатса, сіздің балаңызға логопедтің көмегі керек болса немесе психолог маманның, дефектологтың, ЛФК инструктордың, қандай да бір балаңыздағы кеш дамуындағы кешеуілдеуге байланысты арнайы мамандардың көмегі керек болса, сіз мемлекеттен тегін сабақ ала аласыз. Яғни балаңызға арнайы педагогикалық, медициналық, психологиялық консультация мамандарының, комиссия мүшелерінің қойған заключениесі арқылы сіз 5 ай көлемінде тегін логопедтің, психологтың, дефектологтың сабағын алып, өзіңізге ата-ана ретінде мамандардың консультациясын алып, балаңыздың тежелуімен немесе кешеуілдеген танымдық процестеріндегі мүмкіндіктерін сіз дамыта аласыз, яғни түзету, дамыту сабақтарына бара аласыз. Ендеше, бұған қалай мүмкіндік аламыз? Әрине, arkomek.bilimalmaty.kz сайтына кіріп, ПМПК-ға кезекке тұрасыз. ПМПК-ның қабылдауына, мамандардың тексеруіне барасыз. Одан кейін сізге арнайы мамандар заключение береді. ЗПР, ЗЭР деген сөздерді жиі еститін шығарсыздар. ЗПР — ол задержка психического развития деп аталады. Танымдық процестерінің кешігуі, баланың қабылдауы, ойлауы, түсінуі, есте сақтауының өз жасына сай дамымауы. ЗРР — ол дегеніміз задержка речевого развития деп аталады. Ол баланың тіліндегі, сөйлеу тілінің кеш дамуы, әріптерге тілі келмеуі, сөздік қорының аз болуы. Оның барлығына сізге логопед маман көмектеседі. Ендеше, Аркөмекке байланысты сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазыңыздар. Жолдама алу керек немесе ПМПК-ға қабылдауына кезекке тұрғызу керек болса, тоже личкаға жазсаңыздар болады. Сайтқа кірсеңіздер, өз беттерінше жасайтын болсаңыздар, арнайы инструкция сайтта тұр.